70 жылдан соң жеткен жақсы хабар. Атырау облысына майданға аттанған тағы бір батырдың есімі анықталды. Гвардияның аға сержанты Жәміл Жұмашев ұлы жеңіске санаулы күндер қалғанда Берлин көшелерінің бірінде қаза тапқан. Атыраулық жауынгер кеңестер одағының батыры атағына ұсынылғанымен, кейін әлдебір себептермен ол иесіне табыс етілмей қалған. Тек ұрпақтарының талмай іздестіру арқасында құжаттары биыл табылып отыр. Сүйінші хабарды тілшіміз Арыстанбек кенже жеткізеді. Бүгін Жұмашевтар әулетінде үлкен қуаныш. Өлгендері тірілі өшкені жанғандай. Аталары Жәмілдің жоры жолынан жақсы хабар жетті. Жылдар бойы жауынгерді іздеген ұрпақтары ғаламтор арқылы КСРО қарулы күштер мұрағатынан жаңа дерек тапты. Онда гвардияға сержанты Жәміл Жұмашевтың Берлинде алуда қаһармандығы үшін кеңестер одағының батыр атағына ұсынылған туралы армия штабының бұйрығы бар екен. Өкінішке орай Жәміл Жұмашев оны білместен 1945 жылы 27 сәуірде қаза тапқан. Ал қара қағаз келгенімен ерен ерлік жасаған туралы хабар туыстарына жетпепті. Атамның фамилиясын жазам. Сол кезде көп адамдардың аттары Жұмашев деген фамилиямен жазылған. Бірақ 46-шы ма, списікте 46-шы болып тұрған атам Жұмашев Жәмел тұрады. Іздеп тапқанда мен өте таң қалдым. Көп деген наградалар, Герой Отечественной войны көп деген наградалары болған. Жұмашевтар отбасынан 11 азамат майданға аттанып, олардың бесеуі ұрыс даласында қалған. Солардың бірі бүгін жоғалып табылған батыр Жәміл Жұмашев. Ал қазір көзі тірі қалған Жәмілдің інісі Фазыл ақсақалғана. Ағасының хабарын алып баған хабар агенттігі тілшілерін майдангер үлкен толқыныспен қарсы алды. Қуаныштан болар көзіне жас алды. Қуаныш жасы ғой енді келіп жатқан. 42 жылы ноябрьде кеттім күзде. Жәмел болмен немен үлкен бұрын кетті ғой олар. Мен не жасаймын дедім. Отырмыз ғой Аллаға сүйедім. Әйтеуір соң бір адамды жағылмайға келдік келді ғой. Бүгінде Жұмашевтардың қолында Германия елшілігінен алынған құнды құжат бар. Онда Берлинде жерленген 300-ден астам жауынгердің аты жөні жазылған. Солардың басым көпшілігі қазақстандықтар. Енді батырдың ұрпақтары тізім бойынша сол боздақтардың туыстарын іздемек. Германиядан посольстводен алған қағаз ғой. Ішінде көп адамдардың несі бар, ішінде Захаринин несі бар. Солардың бәрін тауып осы интернетпен. Соларға осының бәрін жіберейін дегенім ғой. Бәрі енді өздерінің аталары бар, ағалары бар, соларын білсін деп. Арыстанбек кенже, Тимур Ластанғазиев, Амантай Матенов, Атырау облысынан.